Сарматты көрермен. Армысыздар ардақты ағайын. Әдеттегідей 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысын назарларыңызға ұсынамыз. Алма, білесің бе, Максим Горький минутына 4000 сөз оқи алған. Міне қызық, бірақ ғалымдардың айтуынша, кітапты баяу оқуға қарағанда жылдам оқу кезінде көз анағұрлым аз шаршайды екен. Ал Сталин күніне 400 бет кітап оқыған және оны минималды норма деп есептеген. Құрметті көрермен, біз әр бағдарламамызда сіздерге кітап оқудан жалықпаңыздар дейміз. Әрине, кітаптың пайдасы туралы айтудан еш шаршаған емеспіз. Кітап оқу бұл тек бос уақытты қызықты өткізу ғана емес. Ол ойлау қабілетін жетілдіріп, сөздік қорды ұлғайтады. Және сөйлеу мәдениетін дамытып, ми белсенділігін жақсартады. Олай болса, біз бүгінгі бағдарламада сіздерді кітап туралы қызықты деректермен таныстыратын боламыз. Ал қазір бүгінгі ойыншыларымызбен таныс болыңыздар. Жансая Дәуренова, Қарағанды облысынан. Менің өмірлік ұраным оқу-оқу және оқу. Болашақта жоғарғы деңгейдегі маман иесі болу алдыма қойған мақсаттарымның бірі. Бүгінгі ойын тартысты әрі қызықты өтетініне сенімдімін. Өзіме және қарсыластарыма сәттілік тілеймін. Біз де сәттілік тілейміз саған. Келесі дарынды оқушы Айнур Әбілбаева Алматы қаласынан. Сәлеметсіздер мен құрметті көрермендер, бұл ойынға қатысудағы менің ұраным, адам бағындыра алмайтын шың болмайды. Мақсат пен сенімнің арқасында кез келген нәрсеге қол жеткізуге болады. Сол себепті мен өз қарсыластарыма сенім және сәттілік тілеймін. Бәрекелді. Келесі айлық ойынымызға қатысушы Жансая Ибрагимова, Жамбыл облысынан. Аптал ойын жеңімпазы. Адам өмірінде оны жетістікке жеткізетін қасиеттердің бірі өзіне деген сенімділік деп білемін. Бүгінгі ойында осы қасиет маған серік болады деген үміттемін. Барлық ойын қатысушыларына сәттілік тілеймін. Келесі білімді ойыншымыз Тұрар Көшербаев Қызылорда облысынан. Армысыздар көрермендер, мен сыр елінің намысын арқалап келіп отырмын. Өмірлік ұстаным қандай қиыншылықтар болса да мойымай тек алға ұмтылу. Менің көшбасшыға деген қызығушылығымды арттырған Әліби ағама жалынды сәлем жолдаймын. Келесі қатысушымыз оңтүстік Қазақстан облысының озат оқушысы, білімді ойыншымыз Мұхит Қалмахан. Таныстыруды өзінің сөзінен бастан келеді. Ару жаны даңқы бар елім менің. Осы жерде күліп ойнап өсіп едім. Жау тигенде дес бермей қарсыласқан шешендікті сүйетін қазақ елім. Әсем-әсем тауларына қызығам, әсем-әсем бауларына қызығам. Әсем сөзі толып жатқан мағына. Қазақ елі маған үлкен қазына деп, барша көрермендерге сәлем жолдаймын. Және де өзімнің қарсыластарыма сәттілік тілеймін. Келесі ойыншымыз Әділ Жамбыл, Елордасы Астанадан келіп отыр. Армысын қадірменді көрермен. Менің арманым өмірде өз орнымды тауып, еліме адал еңбек ету. Және де осы арманды жүзеге асыру үшін мен барлық күш жігерімді жұмсап, меніңше көп еңбек етуге тырысамын. Бәрекелді. Қадірменді ойыншылар, қадірлі көрермендер, бүгін апталық ойындардан суырылып шыққан ойыншыларымыз айлық ойында кездесіп отыр. Ендеше естеріңізге сала кетейік, 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысының маусымдық ойын жеңімпазына хабар арнасының 100 000 теңгесі беріледі. Бұл ойдың бәйгесі, кім ойға жүйрік сол алда дегеле алғашқы айналымның ойын шартымен таныстырып өтейін. Қымбатты ойыншылар, алғашқы айналымда сіздерге тест түрінде ортақ 12 сұрақ оқимыз. Жауап ретінде 3 нұсқа берілген. Сіздер берген нұсқалардың ішінен дұрыс жауапты табуларыңыз керек. Әр дұрыс жауап бір ұпаймен бағаланады. Әр сұраққа ойлануға 5 секунд беріледі. Берген жауаптарыңыздың дұрыс бұрыстығын алдарыңыздағы компьютер түймесін басқаннан кейін жанатын көк және қызыл түс арқылы біліп отырамыз. Жауап дұрыс болған жағдайда көк түс, ал дұрыс болмаса қызыл түс жанады. 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысы толығымен компьютердің және арнайы сарапшылардың бақылауында екенін ұмытпаңыздар. Алғашқы айналым бәйге. Құтты білік дастанның бірнеше тарауын неміс тіліне аударып, кітап етіп бастырған ғалым. Германи Вамбери, Жауберт Амадес, Сайфи Құдаш. Германи Вамбери. Анықталған интеграл. Кімнің формуласымен есептелет? Пифагор теоремасы, Герон, Ньютон, Лебниц. Дұрыс нұсқасы Ньютон Лебниц. 2013 жылы Евровидение байқауы қай қалада өтті?
Упсалада, Мальмеде, Киевте. Мальмеде. 1791 жылы Кіші жүз ханы болып сайланған тұлға. Айшуақ, Нұралы, Ералы. Үш ханның қайсысы екен? Ералы хан. Ұзақ сапарға, алыс жолға шығар алдындағы жол жүрушінің сый тамағы. Жолаяқ, тоқым қағар, бастаңғы. Жолаяқ әрине. Заттардың өздігінен араласу құбылысы қалай аталады? Дифракция, жылу алмасу, немесе диффузия. Диффузия. Алты сұрақ оқылды, нәтиже мынадай. Тұрар Көшербаевта 5 ұпай. Айнур Әбілбаева да 4 ұпай. Жансая Ибрагимова, Мұхит Алмахан, Әділ Жамбылда 3 ұпайдан. Жансая Дауренова да 2 ұпай. Айлық ойыншылар жинақталамыз. Біз жалғастырамыз. Соловец лагерінде түрік-орыс тілдерінің сөздігін құрастырған ғалым. Міржақып Дулатов, Қаныш Сәтпаев, Алихан Бөкейханов. Міржақып Дулатов әрине. Теңіз қайраңының негізгі байлығы. Балдыр орам жапырақ, мұнай газ, балық итбалық. Теңіз қайраңының негізгі байлығы мұнай газ. Шаңғы спорты бойынша алғашқы жарыс қай елде өткізілді? Германияда, Швецияда, Норвегияда. Норвегияда өткізілді. Күн жүйесіндегі ғаламшар атымен аталған химиялық элемент. Марс, Уран, Меркурий. Дұрыс нұсқасы Уран. Екі жылы қай елде 7 балдық жер сілкінісі болып 200-ден астам адам қаза тапты. Жапония, Корея, Қытай. Қытай елінде. Абырай Алтынсарин құлпытасына өлеңі қашап жазылған ақын. Нұржан Наушабаев, Мағжан Жұмабаев, Ақылбек Сабалұлы. Нұржан Наушабаев. Көзді ашып жұмғанша айлық ойынның алғашқы айналымы аяқталды. Ойын нәтижесіне қараймыз. Жансая Ибрагимова да және Айнур Әбілбаева да 8 ұпайдан. Әділ Жамбыл мен Тұрар Көшербаевты 7 ұпайдан. Мұхит Қалмақан мен Жансая Дәуренова 6 ұпайдан жинаған. Бағдарламамыздың басында көрермендерімізге кітап туралы қызықты деректер айтамыз деп уәде беріп едік. Міне сол уақыт та келіп жетті. Біз қашанда уәдеге тұрамыз, сондықтан қызықты деректерді жалғастырамыз. Атақты француз жазушысы Бальзак жарты сағаттың ішінде 200 беттік романды оқып шығатын болған. Жазушы, кітаптанушы Николай Рубакин өмірінде 250 мың кітап оқып шыққан. Ал Наполеон кітапты минутына 2000 сөз жылдамдықпен оқыған. Оқу дағдысы орташа деп есептелетін адамның көзі кітаптың бір қатарына 12-16 рет кідірсе, жылдам оқитындар тек 2-4 рет қана кідіреді. Ал оқушылар бір қатарға 20 рет тоқталады. Адамдардың 95% кітапты өте баяу оқиды. Ал кітап оқу кезінде оқушының көздері әр әріпті жеке сурет ретінде көрсетеді. Ал ми оларды бір суретке біріктіреді. Тамаша емес пе?
Қызықты мәліметтер таусылмасын, ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Қымбатты ойыншылар, көңіл күйіміз көтеріңкі болсын. Екінші кезең шарты бойынша алғашқы айналымда жинану ұпайларыңыз сақталады. Қазір сіздерге 5 сұрақтан әзірленген 6 ұяшық ұсынылады. Ұяшық сұрақтары алғашқы айналымда жинану ұпай санына байланысты. Ойыншылардың орналасу тәртібі бойынша оқылады. Әр дұрыс жауап бір ұпаймен бағаланады. Әр сұраққа ойлануға 7 секунд беріледі. Егер ойыншы өзіне тиесілі яшық сұрағына жауап бер алмаған жағдайда, біздің қарсыластар деген сөзімізден кейін түймені алғаш болып басқан екі ойыншы ғана жауап бер алады. Естеріңізге сала кетейік, бұл мүмкіндікті пайдаланып жауап берген оқушыға бір ұпай беріледі. Керісінше жауап бер алмаған жағдайда бір ұпайы шегеріледі. Сараптама шығарылғаннан соң үш ойыншы ойынды осы жерден тоқтатады. Ойыншыларда түсінікті болса, келесі кезең жорға. Алдың айналымда жансая жоғары ұпай жинады, сондықтан айлық ойынның алғашқы ұяшығын сұрақтарын жансаяға оқимыз. Жансая дайынсың ғой? Кеттік. Абай жолындағы әйгерімнің өз есімі? Шүкмән. Бәрекелді жансая, дұрыс. Табаны параллелограмм болатын призма? Ойлан? Қиық призма ма? Жоқ, қателестің қарсыластар. Мұхит. Көлбе призма. Дұрыс емес. Әділ. Пирамида. Жоқ, қателестің параллелепипед. Келесі сұрақ. 1837-1847 жылдардағы көтерілістегі кенесарының сенімді ізбасары, қарындасы. Жансая. Ілияс Есенберлинің көшпенділер романын оқысаң. Бұл қыздың ерліктері ерекше суреттеледі. Білесің жансая, есіңе түсір. Жауап жоқ. Қарсыластар. Өкінішке орай ешкім білмейтін сияқты бопай. Біле жүріңіздер. 2013 жылы Евровидение байқауында бас жүлдені ұтып алған ел. Көрген шығарсың? Швеция. Жоқ. Қателестің жансая. Қарсыластар. Әділ. Норвегия. Дұрыс емес. Өкінішке орай дұрыс емес. Дания. Дали. Жансая жинал. Күн жүйесіндегі ең биік тау. Күн жүйесіндегі ең биік тау. Жансая, қанекей, ұпай жинау керек. Мариера. Қателестің жансая, өкінішке орай қарсыластар. Кім жауап бере алады? Жауап жоқ сияқты. Олимп тауы. Марс ғаламшарындағы. Жансая, өзіңе қойылған 5 сұрақтың біреуіне ғана дұрыс жауап бердің, бірақ көңіл күйіңді түсірме әлі алда ұпай жинайтын мүмкіндіктер болады. Сонымен қоса әділден 2 ұпай шегереміз және мұхиттан 1 ұпай алуға тура келеді. Енді апталықпен салыстырғанда айлық ойынның қиындығы осында. Сонымен біз жалғастырамыз келесі кезекте Айнұр. Айнұр, көңілсізсің ғой? Бәрі жақсы ма? Иә, қобалжып тұрған шығар Айнұр. Дегенмен айлық ойын. Түсінеміз, қанекей достар, жанкүйерлер, Айнұрға бір қошемет көрсетейік. Менің қолымнан келетіні осақ. Сондықтан енді бірде сұрақтарға көшейік. Осы күлімдеген қалпыңда керемет жауап беруіңе тілектеспін. Іске сәт. Абайдың Александр Македонский туралы поэмасы. Білесің, ойлан. 7 секунд. 7 секунд, 6 секунд. Еділ патшы. Жоқ, кәнекей, сен қателесіп беру керек. Александр Македонский туралы поэмасы. Я. Еділ. Жоқ, қарсыластар, кәнекей, мұхит. Ескендір Жылқанайын. Міне, Ескендір поэмасы. Ескендір, Александр деп көмектесуге тырыстым саған. Ортақ бір түзуме шектелетін, екі жарты жазықтықтан құралған фигура. Енді еділмен шатастырудың қажеті жоқ. Ойлан, кәнекей. Ортақ бір түзу. Бір түзу, екі жарты жазықтық. Сонымен? Жауап жоқ. Қарсыластар. Екі жақты бұрыш. Жауап осындай. Дегенмен үміт үзілмесін, әлі сұрақтар бар. Айнұр, қане?
Грузияның 2013 жылы сайланған президенті. Жауап жоқ. Қарсыластар. Жоқ. Әділ. Маргелашвили. Яй-яй-яй, бәрі келді, Георгий. Маргелашвили. Али, әрине, грузиндардың фамилиясын айту қиынға соғат. Аяқталады, бірақ бірақ дегенмен әділ оны айтып батырды. Құшеметке лайық үш жерде. Әділ құшеметке лайық. Келесі сұрақ. Қазақ халқының алғашқы ұлттық демократиялық партиясы. Алаш. Алаш, тамаша. Опай алдық. Басқа ғаламшарлармен салыстырғанда тез айналатын ғаламшар. Ойлан, уақытың бар. Бұл ғаламшар. Меркурий. Неге асықтың сен? Қарсыластар. Тез айналады. Кәнеке, опай, бір опай. Әпсәтте қолымыздан сусып барады. Мүмкіндік. Жоқ, өзім айтайын. Юпитер ғаламшары ең тез айналатын ғаламшар қатарында жатады. Айнұр, бес сұрақ оқыдым, соның тек біреуіне бір жауап беріп бір ұпай алдың. Мұхит пен Әділ бір ұпайға қол жеткізді. Келесі кезек Әділде. Әділ, қалай бүгін ойынға дайынсың ба? Дайын. Онда бастайық. Ескендір Зұлқарнайының ұстазы, атақты ғұлама. Аристотель. Бәрекелді. Түк бұрышты параллелепиптің кез келген диагональдың квадраты неге тең? Ша квадрат. Қателесіп сен. Ша квадрат. Жоқ, дұрыс емес. Қарсыластар. Кәне ойыншылар. Өте күрделі сұрақ. Жауап. Математикадан кім мықты бізде? Жауап. Жауап жоқ. Жауап жоқ. Оның сызықтық үш өлшеуінің квадратының қосындысына. Микология ғылымы нені зерттейді? Санарақ лақылды зерттейді. Дұрыс. Монғол шапқыншылығы кезіндегі отырардың билеушісі. Қайырхан. Дұрыс, Әділ. Тамаша. Кавказ, Карпат, Алтай. Қай аспан денесінде орналасқан таулар? Жер ғаламшары. Жоқ. Асықтың қарсыластар? Аспан денесі. Қай аспан денесінде орналасқан таулар? Аспан денесі. Кавказ, Карпат, Алтай. Жауап жоқ сияқты. Айда. Әділ, өзіңе қойылған 5 сұрақтың үшеуіне дұрыс жауап бердің, жалпы жаман емес. Айлық ойынды жалғастыратын келесі ойыншымыз Тұрарға да кезек келіп жетті. Тұрар, көңіл күй жақсы ғой? Жақсы. Ендігі көрінші ұшықтан не күтеміз? Дұрыс жауаптар. Дұрыс жауаптар. Мен 5 дейтін ұпай күтемін. Дайынсың ба? Іске сәт. Абай алғашында өлеңдерін кімнің атынан жариялады? Бұл жайында Мұхтар Әуезов. Ерек келтіреді Абай жолында. Сонымен Тұрар. Жау жоқ. Қарсыластар. Жансая Ибрагимова. Көкбайдың атынан. Тамаша. Дұрыс. Жазықтықтағы кез келген тұйық сынық сызық. Жазықтықтағы кез келген тұйық сынық сызық деп аталады. Жауап жоқ, басын шайқады, демек қарсыластарға кезек берейік деген сөз. Қарсыластар, Тұрардың бағындыра алмаған сұрағын бағындырып көрейік. Көп бұрыш. Тұрар, қанеке жиналамыз. Қазіргі кездегі ең табысты баскетболшы. Майкл Джордан. Майкл Джордан дәуірі өткелі қашан. Қарсыластар. Жансая Ибрагимова. Көп Ибрагим. Әрине. Тамаша, Жансая. Бәрекелді. Халық ең сирек қоныстанған ел.
бұл ең суық қалалардың елі болып есептелінеді. Гренландия аралы. Қарсыластар. Мұхит. Монголия. Монголия, бәрекелді. Астанасы Улан-Батор әлемдегі ең суық астаналар қатарында. 1969 жылы ғарышты зерттеу саласында қандай елеулі оқиға болды? 1969. Тұрар. Марс ташының. Жоқ, пайдағы. Қарсыластар. Жансая Ибрагимова. Алғаш Юрий Гагарин ғарыш қашты. 69 жылы? Жоқ. 61 жылы ұшқан. Жансая осы жолы мүлт кетті. Мұхит. Интернет ойлап табылды. Интернет ойлап табылды. Интернет ойлап табылған жоқ. Адам ай бетіне аяқ басты. 60 жылы. Тұрар, 5 сұрау оқыдым. Өкінішке қарай дұрыс жауапты естиемін деген үміті мақталмады. Нөл ұпай болды. Дегенмен мүмкіндіктер бар. Әлі екі ұяшықтан жақсы ұпай жинайды деген ойдамын. Жансая екі сұраққа дұрыс жауап беріп, екі ұпай алып еді. Дегенмен қателесіп, бір сұрақ қана. Бір ұпайын шегеруге мәжбүр болдық. Мұхит алғашында қателесіп еді. Кейін ол қолын орын толтырып, бір ұпай қосып алды. Келесі кезек Мұхитта. Мұхит, өзімде келесі кезек. Дайынбыз ба? Иә. Сәкен Сейфуллиннің алғашқы өлеңдер жинағы. Қалай аталады? Жауап жоқ. Қарсыластар? Тұрар. Өткен күндері. Бәрекелді. Тұрар өзіңнің айтқаныңды орындап, әне Мұхиттің сұрақтарына жауап беріп, өзіне ұпай қосып жатыр. Мұхит, келе сұраққа көшеміз. Көп жақтарды геометрияның қай саласы қарастырады? Стереометрия. Дұрыс. Жарайсың. Оқу пәнінің мазмұнын ғылыми негізде жүйелі баяндайтын кітап. Мұхит? Орфография. Мұхит, дұрыс емес, қарсыластар. Үнсіздік. Сұрақтың өзі айтып тұрғандай, ол оқулық. 1818 жылы Бөкей ордасының жерінде дүниеге келген күйші сазгер. Енді бұны білмеу мүмкін емес. Құрманғазы. Әрине, Құрманғазы. Ғаламшарлар қозғалысының заңдарын ашқан ғалым. Ньютон. Жоқ. Асығыстықтан тыңау дейін. Қарсыластар әділ. Йоган Кеплер. Тамаша. Бәрекелді. Мұхит, өзіңе қойылған 5 сұрақтың екеуіне дұрыс жауап бердің. Қарсыластарың да қарап қалған жоқ, өздеріне бір-бір ұпай жинады. Ол Тұрар мен әділ. Ендігі бүгінгі айлық ойынымыздың үздік алтылығын аяқтап тұрған Жансая Дауренова да кезек келіп жетті. Менің ойымша, Жансая алдыңғы апталық ойын секілді, бұл жолы да бір үлкен рекорд жасайды секілді болып тұр. Тұрсы солай. Солай ма, Жансая? Тұрсайғы, мен саған сенемін. Сон мен алтыншы ұяшықтың сұрағы ашылсын. Түрік қырғыз қазақ һәм хандар шежіресі атты еңбектің авторы. Білесің бұны білесің. Бахадыр. Кім? Бахадыр. Қарсыластар. Тұрар. Шәкен Құдайбергенұлы. Дұрыс айтасың. Жансай, асықпа. Ойлан. Сонымен келесі сұрақ. Барлық жағы квадрат болатын параллелепипед. Куб. Әрине. Синтоизм. Қай елдің ұлттық діні? Ойлан, асықпа. Жалғыз осы ел осы дінді ұстанады. Синтоизм. Қытай. Қарсыластар. Жансая Ибрагимоваға кезек келді. Дұрыс, бәрекелді.
1855 жылы Петербургте көмес медальға ие болған күйші. Тәттімбет Қазанғапұлы. Бәрі келді. Күн сәулесі, күн атмосферасының қай бөлігінен таралады? Тропосфера. Қандай? Тропосфера. Жоқ, қарсыластар. Күн сәулесі, күн атмосферасының қай бөлігінен таралады? Өте ерекше сұрақ, және бір ұпай. Өзімізде қалай деп тұр? Қалай деп тұр, өзім алатын шығармын осы ұпайды. Фотосфера, күннің төменгі бөлігі. Жансая күлді, шамасы білді. Солай ма? Деген ме кеш қалды? Жансаяға оқылған 5 сұрақтың екеуіне дұрыс жауап беріп, 2 ұпай алды. Досың Жансаяда қарап қалмай, тұрар да бір нәрсеге жарап қалды, екеуі бір-бір ұпайдан алды. Сонымен көзді ашып жұмғанша 6 ұяшықты оқыдық, сұрақтарын барлығын білдік. Енді 2 кезең қорытындысына назар аударамыз. Кімнің бағы жанды? Жансая Ибрагимовада 11 ұпай. Әділ Жамбылда 10 ұпай. Тұрар Көшербаевта 9 ұпай. Айнұр Әбілбаевада 9 ұпай. Мұхит Қалмақанда 8 ұпай. Сондаяқ Жансая Дауренвада 8 ұпай. Айнұр Әбілбаева, Мұхит Қалмақан, Жансая Дауренова. Өздеріңізбен осы жерден қимай-қимай қоштасамыз. Бірақ көңіл күйлерім түспесін, алар асуларың әлі алда. Негізі Айнұр мен Тұрарда 9 ұпайдан. Бірақ уақыт үнемдеу жағынан. Уақыт үнемдеу жағынан Тұрар асып түсті, сондықтан үшінші айналымға Тұрар өтіп отыр. Жансая әділ қоса. Яғни Жансая әділ Тұрардың арасындағы ең керемет үздік дода осы жерде болады деп ойлаймын. Дегенмен де дәл қазір сол арада айдары әріптесім Дәулет Төлеутайұлына сөз кезегі беріледі. Бізде үшінші айналымға өткен Тұрар, Жансая және де Әділ өтулерімен құттықтаймын. Тұрар, бағына ұпай санын білмей тұрдың сен. Кімде қанша ұпай уақыт бойынша бір байқадың бит тұрдың қатты. Не, сеніп тұрдың ба, әлде шіркін өтсем бекен деп сондай бір тілекпен лебізбен тұрдың ба? Өтсем екен деп тұрдың, өзінде біліп тұрдың негізінде. Сәл есерек басып, ананы уақыт бойынша құтқанымда. Сені қай сұрақ құтқарды білесің бе? Мен білем. Шәкәрім Құдай берген. Деген жауап берген сұрағым құтқарды. Түрік, қырғыз, қан шежірелер жинағы авторын білдің сен. Соның арқасында сен үшінші айналымға өтіп отырсың. Үшінші айналым қалай өтеді деген ойдасың? Үшінші айналым қызық, тартысты және қиын болады сияқты. Маусымдық ойын жеңімпазын бізде 100 мың сенге ақшалай сыйлық күтіп отыр. Сондер осы, егер де маусымдық ойын өтетін болсаңдар, осы ақшалай сыйлыққа бір табан жақындайтын боласыңдар. Сондықтан да маусымдық ойынға өтуіне тілектеспін. Келесі біздің ойыншымыз Жансая. Ер балалармен білім сынасу қиын емес пе саған? Жоқ, қиын емес деп ойлаймын. Білгенімше тырысамын. Өткен апталық ойындарда аған туралы айтқан болатынбыз, иә, Бауыржан туралы. Ол кезде студияда болмаған. Жаңа байқадым, студияда жүр. Қандай кеңес айтып жатыр енді, ол тәжірибелі ойыншы ғой. Өзім білгенімді айт, білгеніне сен деп жатыр. Өзіне сенімдісің ғой. Иә, сенімдімін. Үшінші айналымнан не күтеміз? Үшінші айналымнан қызықты, білетін сұрақтарды күтемін. Ал өзің жалпы осы Тұрарды және де Әділді жеңу үшін бір стратегия жасадың ба? Жоқ. Ешқандай стратегиясыз, тек қана біліміне сеніп, үшінші айналым бастағы отырсың ба? Иә. Онда мен саған жеңіп шығуыңа тілектеспін. Рахмет. Маусымдық ойынға өтіп жатсаң, нұр үстіне нұр болары сөзсіз. Әділ, біздің ойынға Астана қаласынан келіп отырсың, иә? Иә. Былайша өткенде де айттым, көп эмоцияға берілмейтін адамдар үндемей жүріп, ақырын жүріп, анық басатын баланың бірісің ғой. Солай ма? Солай шығар. Сен біздің ойынға қалай дайындалдың, немен дайындалдың? Осы ойынға бар білгенмен келдім. Және де осы бар білгенімді тиімді қолданамын деген ойдамын. Тәжірибем бар. Апталық ойын мен айлық ойынын салыстырған кезде қандай екен деңгейі айлық ойын? Айлық ойын әрине өте қиын. Апталыққа қарағанда сұрақтары да күрделі болып келеді.
Ал енді маусымдық өтіп жатсан, сұрақтар одан да қиын болады. Маусымдық өтетін болсан, тағы да оқисың ба, тағы дайындаласың ба, біліміне білім қосасың ба? Әрине. Өзің артынан еріп келатқан ойынға қатысқысы келетін оқушыларға не айтасың? Осы бағдарламаға келу өте құнды тәжірибе бол деп санаймын. Осы бағдарлама көптеген нәрсеге үйретеді. Уақыт үнемдеуге, білгенді тез және ақшам түрде айтуды үйретеді. Әділ, сен атына қатысты сұрақ қойғым келіп отыр. Ойын жалпы әділ өтіп жатыр ма? Иә. Әділ өтіп жатыр. Барлығы әділ, компьютердің, арнайы компьютердің және сарапшылардың бақылауында болған ойын, ол әділ өтеді. Оған ешқандай күмәндерің болмасын. Қазір сендерде араларында екі ойыншы маусымдық ойынға өтеді. Оны білмеймін кім болатын. Мүмкін Жансая, мүмкін Тұрар, мүмкін әділ. Оны біз сәлден кейін білетін боламыз, бірақ үшінші айналымды өте қызықты, тартысты өткізетініне мен сенімдімін. Құрметті көрермендер, экраннан алыстамаңыздар. Бүгін бізде айлық ойын, екі ойыншы бізде Хабар арнасы 100 мың теңгелік ақшалай сыйлық ұсынатын маусымдық ойынға жолдама алады. Сондықтан да экраннан алыстамай, біздің ойынды аяғына дейін тамашалаңыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Қымбатты ойыншылар, екі кезеңді сәтті аяқтадық. Үшінші айналым шарты бойынша осыған дейін жинаған ұпайларыңыз жойылады. Қазір сіздерге 4 тақырыптан тұратын 10, 20, 30, 40, 50 ұпайлық 20 сұрақ ұсынылады. Осы сұрақтардың ішінде бейне сұрақ және арнайы сұрақ беріледі. Сондай-ақ ұяшықтың бірінде көмбе жасырылған. Көмбе ұяшығы түскен ойыншы берілген сұраққа сәйкес сандықта жасырылған затты табуы тиіс. Әр сұраққа ойлануға 8 секундтарыңыз бар. Егер ойыншы өзіне тиесілі сұраққа жауап бере алмаса, немесе қателескен жағдайда, біздің қарсыластар деген сөзімізден кейін түймені бірінші басқан сайыскер жауап беруге толық мүмкіндігі бар. Ұмытпаңыздар, бұл айналымда ұпай шегермейді. Ойыншарды түсінікті болса, жүзден жүйрікті анықтайтын соңғы кезең дода. Дода тақырыптары төмендегідей. Тахир Зухра дастаны. Тулар. Нобель сыйлығы. Мерекелер. Жансая, кәне, қай тақырып қызықтырып тұр сені? Нобель сыйлығы 20. Нобель сыйлығы қай жылдан беріліп келеді? 1901 жылдан бері. Бәрекелді, Жансая, тамаша. Өте, жақсы бастадық, әділ осы қарқыннан. Нобель сыйлығы 30. Жалғастырамыз, сонымен сұрақ мынадай. Әйелдер арасында алғаш Нобель сыйлығын иеленген ғалымды ата. Мария Складовская Кюри. Тамаша. Керемет. Тұрар. Тулар 20. Тулар 20. Әлемдегі ең көне ту қай елге тиесілі? Швеция. Жоқ, қателестің. Қателестің қарсыластар. Әділ. Жансая. Жансая. Дания. Дания. Жансая, кезек өзіңде. Нобель сыйлығы 40. Нобельдің өсиет хаты бойынша экономика саласында сыйлық көрсетілмеген. Алайда сыйлық беріледі. Неліктен? Яғни Нобельдің өсиеті бойынша беріледі бұл сыйлық. Бір қызығы, сол өсиет хатта экономика туралы айтылмайды. Бірақ беріледі. Себебін сұрап тұрмыз Жансая сонымен. Әлемді дамытуда өсіп қосқан үлесі үшін шығар. Жоқ, Жансая. Қателесті. Қабылдай алмаймыз. Қарсыластар. Қарсыластар. Жау жоқ. Тұрар, әділ. Әділ. Экономиканың жоғарылаған маңызы үшін. Жоқ, олай демес. Біле жүріңіздер, бұл өте құнды ақпарат. Бұл 1969 жылы бекітілген Швеция мемлекеттік банкінің Альфред Нобельдің құрметіне арналған сыйлық. Оны Нобель сыйлығы деп те атайды. Әділ, қандай ұяшық? Тулар 30. Бұл бізде арнайы сұрақ. Сұрақты Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің профессоры, филология ғылымдарының докторы Райгүл Рахметова қояды. Экранға назар аударайық. Сәлеметсіздер ме, құрметті сайыскерлер? Сіздерге қоятын сұрағым. Әлемдегі
қай елдің туында Калашников автоматы бейнеленген? Сұрақ түсінікті ме? Калашников автоматы. Қызық, е? Қару жарық белгілі бір мемлекеттің де елтаңбасы туында көрініс тапса. Әділ, жауабын көрінеді. Білетін шығарсың. Сонымен? Жауап жоқ, өкінішке орай. Қарсыластар. Қарсыластар. Жансая. Мозамбик. Тамаша, Жансая, бәрекелді. Жансая, қарсылас шақ кетірмей жатыр. Бұзауына сүйіндірсін. Тұрар. Мерекелер 20. Халықаралық интернет күні. Бұндай дүгін бар екен. Тұрар, мерекен таңдадың, енді бір мерекелетіп, думандатып жауап бер. 23 маусым. 23 маусым емес, қарсыластар. Әділ, Жансая. Білмейсіздер, біле жүрек. Халықаралық интернет күні, ол 4 сәуір. 404 интернеттегі бет табылмаған жағдайда шығатын жазу. Яғни 4 сәуір. Ойын ортасындағы сараптама. Жансая Ибрагимовада 70 ұпай. Әділ Жамбылда 30 ұпай. Тұрар Көшербаевта 0 ұпай. Бірақ болады, е? Әрине. Тұрар, біз саған сенеміз. Жансая, таңдаймыз. Тәжір Зухра дастаны 20. Дәрміш Алмаға дұғаларын оқып, үшкіреді де екіге бөліп, патша мен өзірге беріп, ғашықтарға кедергі болмаулары керектігін түсіндіреді. Осы қызмет үшін дәруіш қанша тілді алады? 106. Дұрыс емес, қарсыластар. Тұрар. 3 қап алтын ба? Динар ма? 3 қап динар. Жоқ, әділ жауап бар ма? Жоқ. Патша 1000 алтын бермек болып қараса, дәруіш ғайып болып кетеді. Яғни ол ештеңе алмайды. Міне, осындай да сұрақ болып. Өте қызық, ұпай өзімізде қалады. Әділ, кезек өзімде. Мерекелер 30. 1999 жылдың 17 желтоқсанында Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы Халықаралық жастар күні мерекесін бекітті. Жастар күні алғаш 2000 жылы атап өтілді. Халықаралық жастар күні қай күні тойланады? Барлық күн атаусыз қалмайды екен. Яғни біздің мерекеміз ғой. Және осы ойыншылардың да мерекесі. 17 желтоқсан. 17 желтоқсан емес, қарсыластар. Сонымен. Тұрар басуға қорқып тұр. Жансая, қайсарлық танытып бір нұсқасын ұсынарсың. Опай, шегерлемей қорықпаңдар. Біле жүрейік. 12 тамызда. Және тойлай жүрейік. Ал, Тұрар, білдің бе жауабын? Біліп едім, үлгірмей қалдым деп айта сал. Ал, таңдаймыз. Тұлар 40. Бұл Ресей Федерациясының құрамындағы бір облыстың туы. Алайда бұл облыста түйелер өсірілмейді. Өткен ғасырларда осы аймақта сауда саттық негізгі табыс көзі болғандықтан туда түйе бейнеленген. Бұл қай облыс? Тұрар. Жауап жоқ. Қарсыластар. Жансая. Челябинск. Жарайсың, Жансая. Сонымен Жансая өзінің де сұрағына жауап беріп жатыр. Өзгелердің де сұрағынан қалыс қалмай жатыр. Кезек тағы дайналып өзіңе келді. Нобель сыйлығы 10. Нобель сыйлығы жыл сайын қай күні беріледі? Стокгольм. Қай күні? Күні. 90-да. Нақты уақыты керек. 10-шы 90. Дұрыс, өте дұрыс. Тамаша. Бәрекелді. Менің ойымша Әділ? Нобель сыйлығы 50. Жылы Барак Обама қандай аталым бойынша Нобель сыйлығының иегері атанды? Халықаралық дипломатия мен ынтымақтастық номинациясы бойынша. Енді дұрыс қабылдауға болады. Нақтырақ айта кетсең. Халықаралық дипломатия мен халықтар арасындағы ынтымақтастықты күшейту жолындағы экстраординарлық істері үшін. Сонымен 50 ұпай әділде. Ал, Тұрар,
мерекелер 40. Сонымен тұрар мен мерекелер түрді одан әрі жалғастырамыз. 2013 жылы 8 қыркүйекте Қазақстанда алғаш рет отбасы күні тойланды. Мемлекет басшысының жарлығы бойынша бұл мереке қай күнге белгіленді? 6 маусым. 6 маусым емес. Жоқ. Қарсыластар, мен 8 қыркүйек деп айттым. Сонымен бұдан былай ол қай уақыттан бастап тойлануы мүмкін? Жансая, әділ. Қазан. 8 қыркүйектен бастаймыз. Дұрыс емес. Біле жүріңіздер, қыркүйектің 2 жексенбісінде тойланады. Тойлай жүрейік. Сонымен әдеттегідей сараптамаға қараймыз. Мүмкін үздіктердің орны ауысқан шығар. Жансая Ибрагимова да 120 ұпай. Әділ Жамбыл 80 ұпай. Тұрар Көшербаев та 0 ұпай. Бірақ болады отырар. Өде ғой. Өдені орындау керек. Ау, біз саған келеміз. Жансая. Тахир Зухра Дастаны 30. Дастанның соңында қабір үстінен ақ және қызыл гүлдің, сонымен қатар тікенектің өсіп шыққаны туралы сөз болады. Зират басына келгендер тікенекті қанша рет кесіп тастаса да, ол қайта өсіп шыға береді. Ол ненің белгісі ретінде сипатталады? О дүниеде екі жағашы қосуғыз келгенмен ортасындағы жаңа құлдың екеуінің қосуына мүмкіндік бермей жатқан. Жансая, дәл таптың, дұрыс. Тулар он. Қазақстан Республикасы мемлекеттік туының авторы кім? Жандарбек Мәлібек. Ой, әділ, саған не болған? Қарсыластар. Тұрар. Шәкен Ниязбеков. Әрине, Шәкен Ниязбеков. Ал, Тұрар, оны байын. Тұрар нөлден құтылды. Сонымен Тұрар өдесіне тұрды. Азамат екен. Тулар елу. Туындағы түстерінің орнын ауыстырып тұратын бірден бір ел. Тудағы қызыл түс жоғарыда, көк түс төменде тұрса, елге соғыс жүріп жатқанда ғартады. Бұл қай елдің туы? Сонымен көңілі аумалы төкпелі ел. Қызыл түс жоғарыда, көк түс төменде тұрса. Шехия. Қалай? Шехия. Чехия? Иә. Жоқ. Жоқ, дұрыс емес. Жансая. Қарсыластар. Қарсыластар. Мүмкін Финляндия? Жоқ, әді. Филиппин аралдары емес па? Дұрыс, дұрыс, әділ, бәрекелді. Әділ, соңғы сәтте енді Қазақстан Республикасының мемлекет туын авторын ұмытса да, бірақ өзге елдің туын біледі екен. Қошеметімізді көрсетейікші әділге бір. Қымбатты ойыншылар, міне, сіз болып, біз болып тартысты ойынның куәсі болдық. Айлық ойынның жеңімпазы кім болды екен? Сараптамаға назар аударайық. Жансая Ибрагимовада 150 ұпай. Әділ Жамбылда 130 ұпай. Тұрар Көшербаевта 10 ұпай. Тұрар, енді 150-130, енді сенде 10 ұпай, енді араларыңыз көп емес. Деп жұбатып қойын сені. Жалпы бүгінгі ойын қалай өтті? Қызықты тартысты өтті. Мен үшінші тұрға дайындалмадым негізінде. Сол білініп қалды. Біліп қалды ма? Иә. Бұдан былай дайындалып жүр. Кез келген жағдайға дайын болсаң ғана жетістікке жете аласың. Бұл өмірдің заңы, формуласы осындай. Әділ, өте жақсы көрсеткіш, 130 ұпай. Қалай, өзіңнің көңілің толды ма ойыныңа? Әрине толды. Саған не жетпеді? Элементарный сұрақтарға жауап бере алмай қалдым. Бұл сен білмегендіктен емес шығар. Біраз асығыстық таныттың, я қобалжудан болған шығар, я бірақ дегенмен 130 ұпай өте жақсы көрсеткіш. Ең бастысы маусымды ойынға жолдама алды. Құттықтаймыз. Сонымен айлық ойынымыз аяқталды. Бүгінгі ойынымыздың жеңімпазы Жансая Ибрагимова ойында көрсеткен терең білімімен жеңіске деген жігер үшін осы мақтау қағазымен марапатталады. Талабыңа нұр жаусын. Құттықтаймызды қабыл ал, Жансая. Құттықтаймын. Диплом. Енді Жансая, шындық керек, мені бір нәрсе ғана мазалап тұр. Сұрақ қойсам бола ма?
бүгінгі өзіңнің қарқыныңды неге теңередің? Таудан атқылап шыққысы келіп тұрған Жанартауға теңередім өзім бүгінгі қарқынымды. Себебі Жанартау бір өзінің уақыты келгенде төбеге атқылайды ғой. Сол сияқты адам білімі жетіп тұрса, ол да биікке құлшынысы көтеріле түседі екен. Өте тамаша жауап, Кәнекей. Биік көтер, бүгінгі жеңіске әден лайықсың. Жанартауды атқылай берер, Кәнекей. Ақыл тозбайтын тон деген бар. Олай болса, құрметті көрермен, ақыл сіздердің өмірлік серіктеріңіз болсын. Сондай-ақ, әрдайым біздің бағдарламаны тамашалаңыздар. Амандықпен жүздескенше.